балалар бүгінгі сабаққа шабыттанып тұрып, қанаттарын ұшқыларына тілектеспін. Бүгінгі біздің сабағымыз ерекше өткелі тұр. Себебі өзін тану пәнімен кіріктіріліп өтеміз. Бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын ережемізді еске түсіріп алайық. Яғни бүгінгі сабақта тыныштықты сақтап, тазалықты сақтап, тәртіпті болып отырайық. Балалар, жырға бөленеміз. Ыңғайланып отырыңыздар. Денелеріңізді түзу ұстаңыздар. Аяқ қолыңызды айқастырмаңыз. Қолыңызды тізеңізге немесе үстелге қоюға болады. Көздеріңізді жұмуларыңызды өтінемін. Елестетіп көріңіз. Күн нұры сіздің төбеңізден өтіп, кеудеңізге қарай бойлап барады. Кеудеңіздің орта тұсында гүл түйнегі орналасқан. Гүлдің түйнегі нұрдан баяу ашылып келеді. Балғын және таза әсем гүлсіздік әр ойыңызды, әр сезіміңізді, тілек қалауыңызды шайып, жүрегіңізді қауызын ашты. Нұр сәулесі сіздің бойыңызға ақырын тарай бастағанын елестетіңіз. Ол біртіндеп күшейе түсуде. Оймен осы нұрды қолдарыңызға түсіріңіз. Сіздің қолдарыңыз нұрға бөленіп сәуле шашуда. Қолыңыз тек жақсы ізгі істерді істейді және баршаға көмектеседі. Нұр аяқтарыңызға тарады. Аяқтарыңыз нұр сәулесін шашуда. Олар сізді тек жақсылық жасау үшін жақсы жерлерге апарады. Олар нұр мен махаббат құралына айналды. Алла енді көзімізді ашайық. Рахмет. Ал қанекей балалар, сабақты бастамас бұрын біз топтасып алайық. Ол үшін әр топтан бір топқа келіп менің қолымдағы суреттерді келіп алсын. Бірінші топтан ескені келе ғой. Бізге Жәнібек ханның бейнесі түскен екен, сондықтан біздің тобымыздың аты Жәнібек хан. Ал енді Жәнібек хан жайында Жәнібек хан 15 ғасырдың 1470 жылында Керей ханмен бірге қазақ хандығының негізін қалаған. Орыс ханның ұрпағы Барақ ханның кіші ұлы. 1457-1458 жыл туысы Керей ханмен бірге қазақ хандығының негізін құраған. Керей ханнан соң 1465-1466 жылдан 1470 жылға дейін қазақ хандығының екінші ханы болған. Ал енді сіздердің топтарыңыз Жәнібек тобы. Екінші топтан келеміз. Келіп алауы мен қолынан суретті. Керей хан түсті ма? Керей хан жайында мәлімет айтамыз. Керей хан қазақ хандығының негізін қалаушы екі тарихи тұлғаның бірі. Қазақтың алғашқы ханы, Ақ Орданың ханы, Барақ ханның ұлы, жалғыз ұлы Керей хан. Керей хан туралы мәліметтер көп кездеспейді, бірақ Мұхаммед Хайдари Дулатидің Тарихи Рашиди атты жазбасында осы қазақ хандығын осы Керей хан басқарғанын атап өтіледі. 1457 жылы Әбілқайыр ханнан бөлініп шығып, Моғолстан жеріндегі Есенбұға ханға келіп, Есенбұға хан бұларға Шу өңіріндегі Қозбасы деген жер бөліп беретін болады. 1458 жылы Керей хан болып тағайындалады. Жәнібек хан оған өзінің ізеттілігін көрсетіп, Моғолстан қазақ ханының алғашқы ханы болып Керей хан тағайындалады. Ал енді келесі топтар келіп, Нұрдәулет алады. Сіздердің топтарына Әбілқайыр хан жайында мәлімет айтып ғой. Әбілқайыр хан 1463 жылы дүниеге Түркістан қаласында дүниеге келді. Ол Әз Жәнібектің 5-ші ұрпағы. Ал Шыңғыс ханнан бастап тарататын болсақ, хан тағының 18-ші ұрпағы болып саналады. Әз Жәнібектен 9 ұл тарайды. Сол 9 ұлдың ішінде Абдолла сұлтанның баласы осы Әбілқайыр хан болады. Әбілқайыр хан ол кіші жүздің ханы. Ал енді балалар топтасып алды. Ал ендеше үй тапсырмасын сұрайық. Бізге үй тапсырмасына не берген еді? Мерей айта ғой. Шыңғыс хан империясы және оның мұрагері еді. Ал Шыңғыс хан империясы жайында кім айтады? Әйгерім айта ғой. Шыңғыс хан 1155 жылы дүниеге келген, яғни оның әкесі Есугет Баһадүр болса, Моңғол империясының билеушісі, яғни билеушісінің бірі болған. Соның өзінде анасының аты Ордун және өзінің шын аты Теміршін. Осы 9 жасында әкесі татар болған кісі содан қаза табады. Және осы әкесінің досы
жарайсың. Ал енді оның мұрагерлер жайында кім айтады? Жошы туралы. Зейнеп айтады. Шыңғыс ханның жошы ұлы, ол жошы ұлысын иеленуші және анасы Бөгде ханның 4-ші ұлының ең үлкені болып табылады. Жошы хан жастайынан осылай мұрагерлікке келмес бұрын көп жерлерді жаулап алады, әкесінің қасында жүреді және оның ұлысы шығыс ертіс өзенінен бастап Сырдарияның төменгі және ортаңғы ағысы болып келеді және бүкіл Қазақстанның көп аумағы осы жошы ұлысына тиесілі. Ал жарайсың. Келесі ұрпақ жайында Шағатай жайында кім айтады? Айзира айта ғой. Шағатай ұлысы жайында. Шағатай Шыңғыс ханның 2-ші ұлы және Шағатай ұлысының көшбасшысы болған. Шағатай Шыңғыс хан өзі Азия бойынша бастап жаулап алған 4 жерін өзінің 4 ұлына бөліп болатын. Сол кезде Шағатайға оңтүстік аймақ түскен болатын. Шығыс Түркістан қаласы, және де басқа Мауараннахр, Сырдария, Әмудария өзендерінің бойлары Шағатай ұлысына тиесілі болған. Шағатай өзі 1229 жылы таққа Үгедей хан отырған кезде Үгедеймен бірге мәз жерлерді жаулап алған болатын. Бірақ та 1242 жылы белгілі бір себептермен Шағатай дүниеден озып, ал Шағатай ұлысы 122 жыл ғана тарих сахнасында орын алған. Жарайсың. Келесі Үгедей жайында, Үгедей ұлысы жайында Мөлдір айта ғой. Үгедей ұлы Шыңғыс ханның 3-ші ұлы, Моңғол ұлысының 2-ші ханы болып және әкесінің мұрагері болып тағайындалған. Және Үгедей хан батыс Моңғолияны Алтайды, Тарбағатайға қараған. Ол осы Шыңғыс ханның көптеген тірліктері осы Үгедеймен бірге жүрген. Ол көптеген жорықтарға осы баласын ала жүрген. Және ол жас кезінен әкесімен бірге жүріп, көптеген шабуылдарға қатысқан. Үгедей хан ол Орта Азияны жаулаған кезде әкесі Үгедей ханды осы басшы етіп тағайындаған, ал екі үлкен ұлы Жошы мен Шағатайды міндеттелген себебі екеуінде араласып болған. Жарайсың. Ал Төле жайында ма айта ғой? Яғни ең күшті ұлы болған. Яғни осы ұлы Қара шаңырақтың иесі деп атап, оған Моңғол үстіртімен түркі моңғол яғни әскерін берген. Ол өзінің әкесімен бірге көптеген жорықтарға бірге қатысқан. Жарайсың. Ал балалар сұрақтарға назар аударайық. Тірек сөздер, бұл сабақты бастамас бұрын тірек сөздерге назар аударайық. Жошы ұлысы, Орда ежен ұрпақтары және шығыс дешті қыпшақ. Осы берілген тірек сөздерді қолдана отырып, сендердің ойларыңша бүгінгі сабақтың тақырыбы қандай және не туралы айтатын боламыз? Кім айтады? Жошы ұлысы, Орда ежен ұрпақтары және шығыс дешті қыпшақ. Тірек сөздердің мағынасын ашамыз. Мөлдір айта ғой. Менің ойымша бүгінгі сабақ бізде Ақ-Орда туралы болады және Қазақстандағы алғашқы мемлекеттер. Яғни Орда ежен ұрпақтар жайында айтатын болсақ, Ақ-Орданың ең алғашқы құрған ханы болып келеді. Ақ-Орда бүкіл шығыс дешті қыпшақ жерін ұлан-ғайыр жерді алып жатыр. Олай болса балалар, бүгінгі біздің сабағымыз Ақ-Орда қазақ хандығының алғашқы негізі. Яғни Моңғолдардан кейінгі Қазақстанда құрылған ең алғашқы мемлекет Ақ-Орда. Бүгінгі өтетін сабағымыздың жаңа тақырыбы Ақ-Орда қазақ хандығының негізі. Бүгінгі сабақта біз қандай мәселені қарастырамыз? Ақ-Орда мемлекетінің құрылуы және этникалық құрамы, саяси жағдайы және шаруашылық жөнінде қарастырамыз. Бүгінгі сабағымыздың жоспары. Ал балалар, сабағымызды бастамас бұрын мен сендерге Ақ-Орда жайында кішігірім айтып өткен заманда бір патша өмір сүріпті. Патша өте ақылды, шыншыл және қарапайым, халқына адал жанашыр, кең пейілді және әділ болыпты. Патшаның мұрагері болмайды. Таққа қалдыратын баласы мұрагері болмады. Содан патша ойлана келе халқына жария етті. Патша мақсаты мұрагерлікке қалдыратын бала халқына адал, еліне тек жақсылық ойлайтын шыншыл болуын қалайды. Барлық балаларға гүл тұқымы беріледі, уақыт беріледі, күн өтіп жатыр. Сон ер қанша бақтар қараса да гүлі өспеді. Патша гүлдің өскені жайлы көретін күні де келді. Барлық балалар әдемі киінген, гүлдері жайқалып өскен. Сон ер болса, балалардың ең артында жалғырбаулы тұр еді. Патша барлық гүлдерді көрді, бірақ көңілі еш көтермеді. Содан қараса бір бала жылап, бос құмырамен тұр екен. Сон ерді өзіне шақырды да,
Менің ұлым мұрагерім деп жар салғанда халық у шығып кетіпті. Арасынан біреуі шығып патшадан: «Дәл сол бос құмырамен тұрған баланы неге асырап алдыңыз?» десе, патша халыққа балаларға берілген құндарын бұқтырылғандары туралы айтып береді. Сол әдемі гүлдермен тұрған балалардың беттері қызарып, ұяттан жерге кірді. Сөйтсе, барлығы берілген гүл тұқымдарынан тыс, басқа гүл тұқымдарын еккен екен. Бұл мәтіннен, бұл әңгімеден нені түйіндеп отырмыз балалар? Өмірде шындықты, яғни шынайылықты, адалдықты, әділдікті көріп отырмыз. Әрдайым әділдікті, шыншылдықты, шынайылықты жанымызда сақтап жүрейік балалар. Өтіріктің құйрығы бірақ тұтам деген сөз бар. Шындықтың 10-шы бөлген артық деп Бауыржан атамыз айтып кетті. Бүгінгі сабағымыздың дәйек сөзіне назар аударайық. Шындық шырағы дауыл соқса да сөнбейді деп Ғабиден Мұстафин айтқандай, шындық шырағы әрдайым біздің өмірімізде басты бағдар болу керек. Яғни біз әрдайым шындықты, шыншылдықты, адалдықты ұстауымыз керекпіз. Ал енді осы жайында, шындық жайында, адалдық жайында, шынайылық жайында кім қандай мақал мәтел біледі балалар? Мерей айта ғой. Өтірік пен шындықтың арасы екеуі. Жарайсың. Және кімде бар? Айтпай айта ғой. Кім қайда болса, шындық сонда. Жарайсың. Ал енді Ғабиден Мұстафин жайында кім мәлімет айтады? Бұл кісі кім екен бізге? Айта ғой. Ғабиден Мұстафин қазақ халқының жазушысы, қоғам қайраткері. 1902 жылы Қарағанды облысы Қаржыра ауданы Жырау тауында дүниеге келген. Балалық шағында ауыл музасынан білім алған. Мұстафиннің шығармалары шетелдерде аударылып оқырмандардың жүрегіне кеңінен орын алады. Және Мұстафиннің шығармалары 20-шы ғасырдың басындағы қазақ халқының бас кешкен ауытқушылықтар мен басқа еліміздің жүк кезіндегі оқиғаларды сипаттайды. Балалар, сендерге сұрақ. Ақиқат адам бойында қандай қасиеттер болғанда туындайды? Өз ойларында айтады. Кім айтады? Мөлдір айта ғой. Менің ойымша, ақиқат адам бойындағы адамгершілік қасиет болғанда пайда болады. Адамгершілікте бізде көптеген қасиеттер жатады. Шыншылдық, осы мейірімділік, сүйіспеншілік деген. Және шыншыл болуға әр адамды тәрбиелеп білу керек. Себебі шыншыл болған адам ешқашан жерде қалмайды. Жарайсың. Ал адамды қандай қасиетіне қарап шыншыл дейміз? Кім айтады өз ойын? Адамның қандай қасиетіне қарап? Зейнеп айта ғой. Адам болып қалыптасуда оңай емес. Сол себепті адамның бойында барлық жақсы қасиеттерді жия білуіміз керек. Ал шыншылдықтың болуы үшін біздің бойымызда адалдық, сүйіспеншілік, бауырмалдық, жанашырлық болу керек. Сол кезде ғана біз ешқашан өтірік айтпай тек шындыққа бет бұратын боламыз. Жарайсың. Ал балалар, бүгінгі сабақты қорытындылай келе, шындық, шыны, ақиқат дегендей адамгершіліктен туындап, әділдікке ұласқан, шындықтан көп нәрсенің ақиқатқа көз жеткізуге болатын білдік, балалар. Яғни шындық бір сөз, өтірік мың сөз. Яғни бұл да халық мақалы. Шындықтың шырағы ешқашан сөнбейді. Отты үрлеген жағады, шындықты іздеген табады деп халық арасында бекер айтылмаған. Ақиқатты іздеген адам көп нәрседен хабардар болу керек. Ақыл мен ақиқатқа сенген адам мақсатына жетіп, өмірден өз орнын табады. Олай болса балалар, өмірде әрқашан ақиқатты, шындықты, шынайылықты айтып жүрейік. Жандарыңа ту етіп алыңдар. Бүгінгі сабағымызда өткен жақсы қасиеттерді, құндылықтарды бойымызға дарытып, жүрегімізге сақтай білейік. Сау болыңдар балалар.